жаңалықтар көп. Бізге ең басты қатысты болып тұрған жаңалық естігім тұр. Жас әнші Димаш Құдайбергенов осы уақытқа дейін қазақтар талмай келе жатқан Славянский базар байқауында гран-при иеленді. Гран-приге құттықтаймыз, Димаш. Құрметті достар, Славянский базар байқауының жеңімпазы бүгін бізде студиямызда. Қошеметпен қарсы алайық. Димаш туралы айтатын болсақ, Димаш көптеген байқаулардың жеңімпазы. Ол мысалға Мекин Азия Жас қанат 2012, Восточный базар 2012 байқаулардың жүлдегері, және де осы жылы жаңа айтып кеткендей Белоруссияда өткен Славянский базар байқауының гран-при иегері Димаш Құдайбергенов. Димаш, түнгі студияға қош келдің. Қош көрсі. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйім енді өте керемет. Есімде болады, өткені түнгі студия менің ең сүйікті бағдарламам. Димаш, рахмет. Енді осы Славянский базар байқауында көрсеткен өнеріңді бірге тамашаласақ дәл қазір. Димаш, тағы да жеңісің құтты болсын. Сол Славянский базар байқауы туралы енді осы күнге дейін көптеген теледидарда, бағдарламаларда, газет журналда сұхбат бердің, көптеген сұрақтарға жауап бердің. Бізге екі-ақ сұрақ қалыпты. Осы алғаш сұрақты қояйын. Осы Славянский базар байқауында үш ән айттың, иә? Үш ән айттың. Алғашқы ән ол Константин Меладзенің опять. Алғашқы ән қазақтың халық әнді дейді-ау. Полуфиналда айттым оны. Өкінішке орай қандастарымыздың кейбіреулері сұрақ қойып жатады, неге сен халықаралық байқауға барып алып қазақша ән айтпадың деп жатады. Ол байқаудың бір өзі ережелері бар шығар? Иә, өкінішке орай жартылай финалда тек қана Беларусь мемлекетінің ұлттық арналары ғана көрсетті. Ресей арналары, Украина арналары тек финалдан бастап көрсететін болды. Ал финалда мен Константин Меладзенің опять метель әнімен үшінші күні екінші финалда, яғни SOS Даңтағия оңды тхес деген әнді орындап шықтым. Қайрат Түнтеков орындады оны Қазақстанда маған дейін. Сол ән мен бағымды ашты. Ол Францияның әні ғой бұл, е? Иә. Қателеспесеңіз. Сас дәм терген андертес па? Солай ғой. Дәулет, сен айта аласың ба? Мен айтып шықтым. Сас дәм терген андертес. Сас дан терген андертес. SOS Даңтағия оңды тхес. It's okay деп атырсаң. It's okay. Бола береді. Сас дан терген андертес. Дұрыс па? Дұрыс, енді біз жаңа айтып отырмыз ғой, көптен көрермендерді сұрап жатыр финалда неге Константин Меладзенің опять метель деген әнін таңдадың? Өйткені ол әнді композитор маған да ұнап жазғандай болды. Бұл әнді байқауға барар кезде әннің структурасын, құрылымын сәл-пәл өзгертетін әдетім бар. Өйткені байқауға барған кезде сен өзінің вокалдық мүмкіндігінде барынша бір 4 минуттың ішінде ең көбірек көрсетуге тырысу керексің. Сол себептен ең алдымен төменгі ноталардан бастап, одан соң шарықтау шегіне дейін развитиеға келдік. Вокалист қостық ортасына.
солай дауысымның бүкіл ырғақтарын көрсетуге тырыстық. Ал сол ән дауыстың бүкіл ырғағын көрсетуге өте ыңғайлы болды. Опять метель әні, және де мағынасы жағынан да менің тұла бойыма өте қатты бір жайлы болды десем болады. Димаш әңгімелескенде де ән сияқты әңгімелеседі екен, мағынасы да тұла бойыма күтетті ритм, арғырады тоқтау жағын бәрін. Спокойно тұрып әңгімелесе бер. Бізде кәдімгі классика ұшып бара жатырмыз кәдімгі. Бұлттың үстінде жүрген сияқтымыз. Димаш десең, Димаш, жаңа біз Астана ауа райы туралы әңгіме айта кеттік, тілге тиек еттік. Дәл қазір біздің авторлық құрамдағы жігіттер Астананың ауа райы жайында жалпы алда күз келе жатыр, қыс келе жатыр деп бір кішкене ғана видео дайындап қойған екен, соны көрейік, сосын әрі қарай әңгімелесеміз. Ура! Астанаға жаз келді! Бұл ең керемет жаз болды! Астананың жазы. Астананың жазы өте қысқа. Күз болмайды. Асықпайтын досым бар. Оны ертең тамаққа шақыру үшін бүгін айтып қою керек. Бүгін үйге тамаққа келсең, ертең келеді. Сол жігіт негізі жазда бір дұрыс демаламады ғой деймін. Ұйқысынан тұрып, киімдерін жинап, өйтіп-бүйтіп, жаңағы шомылуға кететін киімдерін жинап далаға шығып еді, күз келді уже. Сондықтан біз жазғы демалыс туралы айтып кеткенбіз. Содан әлі шыға алмай отырмыз. Енді сен туралы айтсақ. Бүгін жасамай ақ қойын, айта беріңіз. Дұрыс. Енді жазғы демалыс туралы біз Димашты қосайық, бұл тақырыпқа өзің қай жерде демалдың? Өте тамаша өтті, өйткені менің бағым ашылған жаз. Дегенмен демаламадым. Осы жақында осы бір 2-3 күн бұрын Италиядан келдім, Милан қаласынан. Демалған жоқ. Лаго Маджоре деген бір тамаша озераға барып демалдық, сәл бір ғана. Экспо көрмесінде өнер көрсеттік Қазақстанның атынан, павильонның алдында. Мен бірге Мадина Садуақасова, Алишер Каримов, және де Жанна Орынбасарова барды, Алматыдан бишілер тобы барды. Біздің Қазақстанның эксподағы көрмесі, павильоны бірінші орында тұр екен. Құттықтап қойсаңыздар да болды. Миланда болып жатқан тамаша. Оны біз теледидардан, жаңалықтардан көрдік. Бәріміз Инстаграмнан да көп жұлдыздар қойып жатты. Қазақстанның Миландағы көрмесі бірінші орында деп естідік. Енді осы біз Славянский базар туралы қайтып келетін болсақ байқауына. Оның алдында сен Восточный базарда да өнер көрсеттің, одан кейін Славянский базар, барлық базарларды аралап шықтың. Алматыдағы Зеленый базарға бардың ба? Бара алмай жүрміз, бару керек. Мен ойымша, Нұрлан мырза, кешіңіз, Димаш жаңағы алдындағы базарға бардың ғой, Восточный базарға бардың, сосын Славянский базарға бардың, оны да жеңдің, сосын үйіңе келіп диванға жатып. Енді базар жоқ деген шығарсың, Жалпы енді екі мағынада да енді базар жоқ. Жалпы конкурстан кейін не өзгерді? Өмірім енді күрт өзгерді деуге болады. Ең бастысы менің өнерімді шетелдегі көрермендер бағалады, және де Ресей арналары түсірді. Ол мен үшін үлкен мәртебе, және де интернет желісінде де, Инстаграмда бәріміз де білеміз ғой енді. Инстаграмда да кісілер Ресей халықтары, Беларусь халықтары, Украина халықтары, тіпті Латвиядан да кісілер маған жазып жатады. Тілектерін білдіріп. Менің басты жетістігім осы деп айтқым келеді, өйткені әрбір әнші халыққа танымал болуды армандайды, және де халықтың қошеметіне бөленіп жүруді армандайды. Менің арманым орындалып жатыр. Ең басты өзгеріс осы деп қана айтқым келеді, бірақ та өз басым өйтіп өзгере қойған жоқпын. Кроссовкалым десем. Компьютерлік бағдарлама сияқты. Жарайды, енді біз Димаш Құдайберген туралы Астанада сауалнама жүргіздік. Бәріміз экранға назар аударайық. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Студия қонағы Димашқа деген халықтың пікірі қандай екен? Және де қала тұрғындарына біз Димаштың мына суретін көрсетеміз. Димаштың танымалдығын біз бірге байқайық. Қайырлы кеш. Мына кісі таныс ба сізге? Таныс. Кім екен бұл? Еркін Нұржанов. Еркін Нұржанов деген кім? Мойын таэквондошы. Taekwondo. Сен не деп тұрсың?
Мынау сізге таныс па? Я таныс, мен оның өлеңдерін жатқа білемін. Кім екен бұл? Бұл Қайрат Нұртас. Ол сен емес, көзіңнен ұғар менің тез. Ол сен емес, кешір жаным сен мені кеш. Танымын, бандит қой мынау. Қалайсың бауырым? Жақсы. Мына кісінің түрі таныс па сізге? Мына Димаш қой. Бізден күнде келіп донер алады. Негізі пияздан жақсы көреді донерді. Рахмет. Кешірім өтінемін, мына жігітті танисыз ба? Әрине танимын. Димаш, Дикосик. Асылым, ғашығым, айтшы маған ашығым, қайдан іздеймін сені, асылым. Қайырлы кеш. Қалай жағдай? Кешірім өтінемін, мына кісінің түрі таныс па сізге? Димаш қой маған ақша қады. Нөмірін берші бауырымнан маған. Кешірім өтінемін. Бауыр тоқтасын, нөмірін берші маған. Адымыздан сан белес. Мынау жігіт кім екен? Мынау Димаш Құдайберген. Болмай қалды. Үйінде қалып кетті анасы болып үйінде. Керемет. Қайрат Нұртасқа ұқсатқанды керемет екен негізі. Корея сериалдарына да ұқсатпаймыз енді, мысалы, Лин Пома, Хлем или Лим. Кочин Пома, кім қалай? Чемпион бірдеңеге ұқсатады ана. Лин Пома. Жоқ, мынандай жалпы сериалдарға түсуге қалайсың жалпы алдағы уақытта? Осы суреттен кейін біз сұрақ қойып, мысалы, алдағы жоспарларын туралы айтып кетейік. Мысалы, көптеген Кореян әншілері сериалдарға көп түседі, киноларға. Өзінің сондай ұсыныстар түскен жоқ па? Енді киноларға, сериалдарға шақырса деп негізі өзім шынымды айтайыншы, армандап жүрмін бір. Ешкім шақырмайды. Киноға ма? Иә. Көруге ма? Қатысуға ма? Енді жоспарларын туралы айтып кетсек, алдағы уақытта қандай жоспарларың бар? Сентябрь айының соңында әлемдік деңгейде өтетін жас таланттардың форумы өтеді. Қытайда. Соған мені қатысуға шақырды. Бұйырса ол бірнеше халықаралық деңгейдегі теледидарлардан көрсетілетін болады. Сонымен қатар октябрьдің 25-і мен Турция мемлекетіне ұшамын. Стамбулда үлкен концерт болады. Әлемнің 50 мемлекетінде тікелей эфирде көрсетілетін болады деп айтып жатыр енді ұйымдастырушылар соны. Ол қандай концерт? Abu Music Song деген концерт ТВ. Енді қазір өзің бірінші курстасың. Әрмен қарай жалғастырасың оқуыңды, сол туралы айтып кетсек. Үлгересің ба қазір қанша байқаулар болады? Сабақ беруге шақырып жатыр ма қазірден? Сабақ беруге әлі Екінші курстарға. Бірінші курс бітірдім, қазіргенде екінші курсқа қадам бастық. Біздің музыка әлеміндегі барлық музыканттардың анасы болып жүрген Қазақстандағы Айман Қожабек қызы Мұсахаджаева апамыз мені Америкаға оқуға жібергісі келіп жатыр. Енді бүкіл материалдық тұрғыдан сол кісі өзі көмектескісі келіп жатыр. Сол кісіге осы сәтті пайдалана отырып үлкен рахметімді айтқым келеді. Біздің білім алып жатқанымыз, осы деңгейге жетіп славян базарына қатысқанымыз сол кісілердің арқасы деп айтқым келеді. Сол кісілердің еңбегі, біз сол кісілердің еңбегін көрсетушіміз. Келесі айдарымыз жұлдызға сұрақ. Дәулет Бижанов. Біз жұлдызға сұрақ, яғни Димашқа сұрақты кәдімгідей пресс-конференция өткізген сияқты, кәдімгідей мәжіліс залына барып, сол жерде сұрақ жауап алмасайық. Ол үшін орнымыздан тұрып сол жерге бару керек. Тамаша, кеттік. Жұлдыздарға сұрақ. Құрметті көрермендер, дәл қазір сіз экран алдында отырсаңыз тағы да естеріңізге сала кетейін. Бұл жұлдызға сұрақ айдары. Бүгін бізде қонақта Димаш Құдайбергенов. Қошеметтеп қояйық. Сонымен бірінші сұрақ мынандай. Ақерке 1990 және 90 осындай логинді.
Былай сұрақ қойыпты. Ресейлік Витаспен бірге өлең айтқыңыз келмей ма дейді. Сосын әрі қарай жалғастырған. Сіздің ойыңызша кімнің дауысы жынды? Сенің бе әлде Витастың бе дейді? Деп қалсаң. Витастың әншілігін енді мен ғана емес, бүкіл әлем мойындаған. Сол себептен мен Витасты артист есебінде, әнші есебінде өте қатты жақсы көремін. Бірақ та дегенмен мен Витаспен салыстырғанды мен өте қатты қобалжытады, өйткені Нұрлан Өнербаев сынды ағаларымыз бар кезде сол кісілердің ізін қуып келе жатқан жас бала деп айтып жатса, мен қатты қуанар едім. Димаш, сізде Қайрат Нұртас сияқты славянский базардағы костюміңізді сатпайсыз ба дейді. Алам дейді, нүкте қойыпты одан кейін. Мектептің концерттерін шулатам дейді. Ол костюмді мен ешқашан да сатпаймын. Қандай ақша болмаса да, өйткені ол тарих. Және де Берік Исмаилов ағамызға шын жүректен рахмет айтқым келеді. Тамаша костюмдікті. Менің бағымда ашқан костюм. Жалпы Димашта биыл көп нәрсе. Бағын ашқан жаз, бағын ашқан мұғалім, бағын ашқан қала, бағын ашқан дизайнер. Айтшы, қай сұрақ бағыңды ашты десін? Ақбілек 1999 есімді инстаграмнан осындай сұрақ қойыпты. Ең сүйікті әніңіз қандай? Және сол әнді ең жегішке даусыңызбен орындап беріңізші, өтініш дейді. Ең тамаша әндердің бірі және бірегейі Батырхан ағамыздың орындауындағы Құсни Құрлан әні. Және де Сағым дүние әнін өте қатты сүйіп тыңдаймын. Құсни Құрлан әнін орындап берейін кішкене ғана. Ең жеңішке даусыңмен. Бір қыз бар маралдыда қорлық айын, табиғат берген екен күн мен айын. Мұратқа іздеген жан бір ош еткен, дариға арманым көп, не қылайын? Ақық жалған Құсни Құрлан, екеуі туған екен бір анадан. Екеуі туған екен бір анадан. Енді ойын ойнайын деп тұрмыз. Ойынның алдында мынандай кішігірім бір жаттығу. Кім бір нотаны демек ай деп кім қанша секунд ұстап тұра алады, сол кім көп секунд ұстайды, сол бірінші турдың жеңімпазы. Нұрлан мырза, қашпаңыз, орныңызға тұрыңыз. Одан қашқа болмайды. Дәл қазір сол бір кішігірім жаттығудан кейін мына ойынды әрі қарай түсіндіретін боламын. Келістік қой? Келістік, мен дайындалдым ба? Кеттік. 1, 2, 3. Мен құлап қалмадым, ойлап жүрмін. Сонымен қанша секунд? 28 секунд дейді. Ал Димаш қазір дем ұстап айқайлайды. Жұмыстарыңыз болса... Біз барып шай ішіп келеген. Шай ішіп, жұмыстарын бітіріп. Кеттік, 1, 2, 3, дайынсың ба? Отыра берейін. 1, 2, 3. Қанша?
26? А? Санамайды күлдіртті ғой. 17 дейді, ойында тұрыш жоқ, жеңіске жеткен. Соны сізде қатысаңыз болады екен Славянский базарға. Нұрлан Қоянбаев, бірінші. Ал, құрметті көрермендер, біз бірінші турда кімдің жеңіске жеткенін білдік. Енді екінші турға кезек берейік. Бұл жерде демнің көмегі, сосын аздап тақдырлық, ақыл, геометрия, физика, химия деп кете берсең. Барлығы керек. Жоғарысына кигізсең 15 ұпай, 10 ұпай, 5 ұпай. Кесіз қой, құлатып алсаң 0 ұпай. Нұрлан мырза, сізде кішкене тәжірибе бар ғой, бір рет ойнадыңыз ғой, бастап көрсетіңіз енді. Кет, қошеметтеп қояйық. Өзі шеге қатырсы да. Ай, соңысын көріңізін, қинамай 5 ұпай алсаң. Орыс жерден салып жіберейін ба? Кеттік. Әзірге бірінші турдың жеңімпаз Нұрлан мырза сол қанағат деп ойлаймын. Ал, асықпай отырып. Жас бала ғой, ойын баласы ойнағысы келіп жатыр. Кеттік, Димаш. Жеңіске жеткен ол Димаш Құдайбергенов. Құрметті көрермендер, осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Түнгі студия қонағы Димаш Құдайбергенов. Ал біз сіздермен келесі кездескенше дейміз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Я. Bir көргеннен ғашық болдым өзіңе, еркелеген балдай тәтті сөзіңе, қылығыңмен баурап алдың жанымды, қарай бердім нұрға толы жүзіңе. Pay şarkım unutulmaz kız. Pay şarkım unutulmaz kız. Angsat kötken armanım sen. Жүрек ешкім жүргіз алмас әмірін, сөндір алмас сезімінің жалынын. Бақыттымын бұл әлемде сен егер, тағдырыма тарту етсе тәңірім.